Өткен сенбіде қалада 2500 тал егілді. Абаттандыру жұмыстарына мемлекеттік мекемелер, студенттер және ерікті жастар атсалысты. Тал егу жұмыстарына облыс әкімі Ералы Тоғжанов та қатысып, аймақта жарландыруға үлес қосты. Өңірде жарияланған 2 айлық сенімділік жұмыстары аяғына жақындап келеді. Осы уақыт ішінде шаһардың шырайы бұрынғыға қарағанда ажарлана түсті. Көшелер қаптаған қоқыстан арылып, ластаттарға тұншыққан қала кең тыныстағандай болды. Қаланың біршама аумағы тазаланған бойда абаттандыру жұмыстары басталды. Апта сайын әр мекеме көшет отырғызды. Кейбір білім ошақтары болашақта аумақтарында бақ жасауды да көздеп отыр. Күн ұзғарланып, ауа райы салқындаса да 2 айлық сенімділік тоқтамайды. Қар түсіп кетпесе тал егу жұмыстары соңына дейін жалғасады. Сенбідегі тал егу жұмыстары тарына қатысқан облыс әкімі Ералы Тоғжанов тұңғыш президент атындағы саябаққа тал отырғызды. Аймағының экологиясына бейжай қарамаған жастарға алғыс білдірді. Алдағы уақытта оларға түрлі қолдау болатынын айтты. Келесі жылды үлкен осы қозғалысты ары қарай қолдаймыз. Бірақ оны басқа жағында қаз ойластыру керек. Жай ғана осы тал болып айналасында ғана емес, әрбір қатысқан азаматтың өзінің осы үлкен қозғалысты аяқталғаннан кейін жұмысқа тұратындай жағдай жасауымыз керек. Сондықтан қатысқан әрбір біздің жастарымызға мен рахметімді айтамын. Саналы, керемет, болашағын анық білетін жастар бізбен бірге деп ойлаймын. Сондықтан бәріне рахмет айтамын. Ауқымды абаттандыру жұмыстары Бөкенбай Батыр даңғылында болды. Болашақ ауданынан 12-ші мөлтек ауданының көпіріне дейінгі аралыққа 500 тал егілді. Астана ауданының әкімдігі бұл жерге қандай тал егу керегін мамандармен ақылдаса отырып шешкен. Мамандарды осы жерге келген болатын, жан-жақты қарап, сосын осы жаңағыдай тал ива, плакучие, древовидные осы талдарды біздерге кеңес берді осы салдарды егуге. Сол себептен біздер мына табиғи ресурстар басқармасына тапсырмамызды беріп, олар біздерді осы талдармен қамтамасыз етіп жатыр қазіргі таңда. Астана ауданы бойынша бүгінгі күнгі жоспармен толық талдар егілген жағдайда онда 5000-нан астам көшет осы күзде толығымен егіледі. Абаттандыру жұмыстары аясында менің атаулы ағашым акциясы бастау алған болатын. Жасыл ел жастар еңбек жасақтары акцияға белсене қатысып жатыр. Менің атаулы ағашым атты тал отырғызу акциясына жүргізіп жатыр. Бүгінгі қазіргі таңда қаламызда сол біздің жасыл ел жастарының арқасында және де қаламыздың әртүрлі оқу орындары және қала жастары, белсенді жастары, волонтер жастарымызбен бірігіп бүгінгі күні 2,5 түп ағаш отырғызу жоспарланып жатыр. Бүгіннен бастап 2,5 мың ағашты отырғызамыз. Ол енді атап өтетін болса, өзіңіз көріп тұрғандай президенттік паркімізде 500 түп ағашын отырғызамыз және де болашақ мөлтек ауданында 750 ағаш түбімізді отырғызамыз және де Есет Батыр мөлтек ауданында 1250 ағашты отырғызу жоспарланды. Желтоқсаншылар да акциядан қалыс қалған жоқ. Өз қаржысына шырша ағашын сатып алып, триатлон саябағына екті. Әкімшілік бөліп берген осы аумаққа бұдан да көп тал егіп, болашақта саябақтың осы бөлігін Желтоқсан аллеясы қылғысы келеді. Біздің облыс әкімі Ералы Тоғжан мырза жаңағы қаламызды абаттандыру мақсатында таза ұстайық, көркейтейік деген болатын, сондай тапсырма берген. Соған сай біздерде өзіміздің осы қаламыздың көркеюіне ары қарата абаттануына үлесімізді қосып жатырмыз. Қазіргі таңда 12-сін отырғызып жатырмыз, ары қарата жалғастыра береміз. Ары қарата 86 түп көшет отырғызамыз деген мақсатымыз бар. Қаланың бұдан өзге аумақтарында да тал егілді. Есет Батыр тұрғын алабындағы жаңа мектептің аумағы, Абай сквері, Едіге Батыр ескерткішінің гүлзары абаттандырылды. Сенбіде жалпы қала бойынша 2500 тал егілді. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.